Ассалаумағалейкум ағайындар, бау-бақша сүйер қауым. Бүгінгі видеомызда бақшамыздағы жеміс ағаштарын ерте көктемгі дайындық жұмыстары жайлы айтамыз. Енді көктем күн жылып келе жатыр. Біз ерте көктемде жемістерімізді жақсылап дайындап күтіп баптауымыз керек. Ол үшін жемістеріміздің астын қопсытып, әртүрлі тыңайтқыштар беріп, жақсылап күтіп баптауымыз керек. Енді біреулер сұрақ қойып жатады, ерте көктемде жемістерге тыңайтқыштар беруге бола ма деп. Әрине беру керек. Бұл жемістеріміздің жақсы болып гүлдеуіне, көп жеміс, мол жеміс түюіне жақсы көмегін тигізеді. Енді біздің Маңғыстау өңірлерінде жердің құнарлылығы төмендеу. Мысалға біреулер айтады, жемістері әдемі болып, көп болып гүлдейді, жақсы болып түйеді, бірақ пісемін дегенше аралықта барлығы түсіп болады деп. Ол мына жердің құнарлылығы төмендігінен немесе дұрыс суармаудан болуы мүмкін. Сол үшін біз осы ерте көктемнен гүлдемей тұрған кезден бастап жемістерімізді әртүрлі тыңайтқыштар беріп күтіп баптап баруымыз керек. Сонымен бірге жеміс ағаштарымызды осы көктемде, ерте көктемде залалсыздандыруымыз керек, зиянкестерге қарсы күресуіміз керек. Біз мінекей жемістеріміздің барлығын түгін ақтап шықтық. Бұл да зиянкестерге қарсы күресуге біршама көмегін тигізеді. Мінекей барлық жемістеріміздің түбін ақтап шықтық. Осындай 60-70 см биіктікте. Енді жеміс ағашыңыздың биіктігіне қарай ақтай бересіз. Бұны да жасау керек көктемде. Бәрін жасаймыз, жылда біз жеміс ағаштарымызды ақтаймыз. Сонымен бірге арнайы препараттар шашу арқылы да зиянкестерге қарсы күресуіміз керек. Барынша азайтуымыз керек зиянкестерді. Осы ерте көктемнен зиянкестерге қарсы күрессек, ары қарай жаздың күні бізге өзімізге оңай болады. Арнайы препараттар шашу арқылы. Сондай арнайы препараттар шашу арқылы біз енді зиянкестерге қарсы күресеміз. Бұны ерте көктемде гүлдемей тұрған кезде жасау керек. Мысалға, жаңағы арнайы препараттарды шашсақ, мынандай жемістердің мынандай жарықшаларына зиянкестер личинкаларын салып кетеді күзде. Осыны жаңағыны шашсақ, осы личинкалардың енді өлтіреді және азайтуға көмектеседі. Оны біз енді арнайы препараттарды күзде бір шаштық, енді ерте көктемде де бір шашуымыз керек. Сол арқылы жемістерімізді аурудың алдын алуға көмектеседі. Жаздың күндері, күздің күндері жемістер піскеннен кейін ауырады ғой, құрттар түседі. Мысалға мына жүзімдер жеміс бергеннен кейін жүзімдері ағып кетіп жатады. Көпшілік айтып жатады, ағып кетеді, бүрісіп қалып жатады. Сондай аурулардың алдын алуға да көмектеседі. Енді біздің айтып көрсетейін деп отқан препаратымыз бүгінгі мінекей медный купорос. Бұны барлық жеміс ағаштарға шашсақ болады. Жаңағыдай зиянкестерге қарсы күресуде 100 грамм 10 литр суға араластырамыз. Бұны жүзімге, мынандай барлық жеміс, алма, шабдалы, өрік деген сияқты барлық жемістерге де шашсақ болады. Бұл енді жаңағыдай зиянкестерін біршама азайтуға көмектеседі. Бұны ерте көктемде жемістер гүлдемей, жапырақ шығармай тұрған кездері шашып, залалсыздандырып аламыз. 100 граммын өзінің арнайы инструкциясы бойынша жасаймыз. 100 граммын 10 литр суға араластырамыз. Мінекей медный купорос. Енді бұны бастамастан алдын қауіпсіздік ережесін сақтауымыз керек. Мынандай қолымызда қолғап болу керек. Сосын бетімізге маска тағып алуымыз керек міндетті түрде. Осындай қауіпсіздік ережесін сақтап жұмысымызды жалғастырамыз. Медный купоростың түсі мінекей көкшіл болады. 10 литр суға араластырамыз. Жақсылап былғаймыз. Шәйлеп салып, араластырып былғап бара береміз. Мінекей көріп тұрғандай көк түске еніп жатыр. Әбден көк түске енеді. Бәрін қосқаннан кейін. Бұл көзімізге тамып кетпеу керек. Соның үшін көзімізде көзілдірік болу керек. Қолымызда қолғап, бетімізде маска болған дұрыс. Қауіпсіздік ережелерін сақтауымыз керек. Бұндай арнайы препараттар шашқан кездері қауіпсіздік ережесін ұмытпаған жөн. Көрдіңіз, көк түске еніп жатыр. Медный купорос препаратымыз дайын. Бұны енді 15-20 жарты сағатқа дейін қойып аламыз. Енді мен өзімнің жеміс ағаштарыма бұдан 4-5 күн бұрын шашқанмын барлығын. Енді қазір жүзімді мінекей аштық. Енді осы жүзіміме шашамын медный купоросты. Бұл алдыңғы уақытта жемістеріміздің ауырмауына және де жемістерінің сақтап қалуына өте жақсы көмегін тигізеді. Енді мынаны арнайы өздеріңізге ыңғайлы шашатынға құйып алып, жақсылап шашып шығуыңыз керек. Жақсылап шашып, еш жерін қалдырмай
шашып шығуымыз керек. Осылай жемістерімізді ауруға, зиянкестерге қарсы күресеміз, залалсыздандырамыз. Енді алдыңғы видеоларымда сұрақтар қойған екен, ерте көктемде жемістерге қандай удобрениелер береміз деп. Енді оны алдағы уақытта видеоларымызда көрсететін боламыз. Каналға тіркеліңіздер, видеоларымызды өткізіп алмаңыздар. Жемістеріңіз көп болсын, отбасыларыңыз аман болсын, аманшылықта кездесейік.